Қазір геосаяси ахуал ұшқырып тұр. Жаңа сын қатерлер пайда болуда. Мұндай жағдайда еліміздің азаматтық біргелігін нығайтып, отаншылдық рухын көтеруге баса мән беруіміз керек. Бірлігіміз әр алуандықта деген басты қағидатымыз ешқашан өзгермейді. Біз жас ұрпақты нағыз отаншыл азамат етіп тәрбиелеуіміз керек. Олардың бойына татулық пен келісім, төзімділік, толеранттылық пен мәдени ықпалдастық құндылықтарын сіңіру айрықша маңызды.